Мына Күртіге келдік. Тамақ ішіп аламыз қазір. КазМунайГаз. Айналамыз. Дала салқын әжептәуір. Ана столовыйдан қазір жақсылап тұрып тамақ ішіп аламыз. Айдаймыз сосын. Қалай? Мынандай қуырдақ қалай? Сағат кешкі 8 сағат. 8:30 екен ғой. Қуырдақ жейін деп жатырық. Ас болсын дейміз ал енді өзімізге. Ал, ас болсын дейік. Қуырдақ керемет енді. Короче, қуырдаққа тойып алдық. Енді отырмыз, машинаны қыздырып жатырық. Воздух жинап жатырмыз, воздух. Жүреміз, құдай қаласа. Ох, қарынды тойдырдық, ема. Диета ұстаймыз деп қуырдақты тыңқиып алдық. Қалай кетті ол, ә? Қалай? Күн жақсы шығып тұр, ә? Дала керемет. Дала мынандай болып жатыр. Міне, кеше түнде 1-де тоқтағанбыз. Термостатта помпа кетіп қалды ма, түсінбей жатырық. Машина температурасы көтеріліп кетіп, печкасы да құрмай қалды вообще. Міне, термостат шешіп тастадық. Термостат ашып тұр бірақ. Жол азабы, көр азабы деп бекер айтпаған. Айдала күн суық. 22 градус ощущается деймін, әлде 19 ба сондай. Адам баласы тоқтамайды. Ешкім тоқтамайды. Конечно, анда қыс ішінде кім тоқтайды? Өздері әрең кетіп бара жатыр бәрі. Помпамыз кетіп қалды, помпа. Ана Бурылбайталдан өткеннен кейін Шығанаққа жете алмай қалдық қой, кеше түнде бұзылғанбыз. Ешқандай машина тоқтамайды деп отыр едім. Әйтеуір бағымызға қарай біреу тоқтап сүйреп кетіп бара жатыр енді. Шығанаққа шейін. Шығанаққа шейін сүйреп апарып тастайды. Ертең помпа келеді, жасаймыз. Аллаға шүкір әйтеуір. 13, 05, 04, 15 қайсысы тағы өтті? Вообще машина тоқтаған жоқ қой ешқайсысы. Даже кейбіреулер қарамайды да ғой вообще. Міне, тек қана тоқтаған 01 и 09. Болды, басқа ешқайсысы тоқтамады ғой. Кеше түнде бір қырғыз машина тоқтаған екен ғой еще. Қырғыз ағайындардан біреу тоқтады. Сол, сөйтіп келе жатырған. Аллаға шүкір әйтеуір. Рахмет бұл жігітке. Әйтпесе жете алмайтын едік. Прокладка, прокладка бәрі ішінде дейді осының. Ештеңе жазын. Маркер ес? Маркер. Мына помпа. Аштық помпаны. Мынандай болады екен. Сынып кетті. Блядь, немістер де осындай қылып істейді екен, ә? Бес мыналар сынып кетті. Осындай. Мына шиномонтаж. Мына фуралар тұр. Мына жерде бір столовый тұр, рыба дейді. Ана жерде бір столовый тұр, Дио деген. Мына жерде заправка тұр, Гелюс. Осы жерде тұрмыз міне. Адам бар, уайымдамаңыз. Адам бар, ел бар жерде тұрмыз. Айғандай болып тұр, ә, доп домалақ болып. Машинаны жасап алдық әйтеуір. Түнде 12-де келген, сағат 3-те біттік қой жасап. Сонымен кетіп бара жатырмыз. О, ё-моё, қатып қалдық қой далада жүріп жасап. Аяқтан су өтіп кетті ғой. Водительдің өмірі осы Жасайсың.